Ас ішіп әлденіп алдық. Бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Жасұлан екеуміз ойын ойнайық. Ойнайық. Мен саған сұрақ қоям. Ал сен соған жауап берсең. Ойнайсың ба? Енді айттым ол саған. Әзілің жараса Жасұланмен ойна дейік. Қоя қой сұрағың. Енді жақсы сұрақ болады, және оңай жауабы оңай болады деп сенем. Менікі қызық сұрақ. Қазір саған қоям. Мұқият тыңдап ал. Пілдің тісінің бір тісінің салмағы қанша? Мәссаған, қызық сұрақ екен. Пілдің салмағы бірнеше тонна, онда тісі, шамамен бір тісі 20 келі болатын шығар енді. Ай, қателестің, қателестің. Тағы да нұсқалар бар ма, көмектеспедің ба? Алтыға ұқсайтын сан. Алтыға ұқсайтын сан? Алтыға ұқсайтын сан 5. Қош. 9 шығар. Иә. Негізі бір тілдің бір тісінің салмағы 9 келі екен. Қандай үлкен, иә? Енді таң атпастан маған сұрақ қойып қинап отырсың енді. Менде сұрақ қойын онда саған. Сен де қалыспа, ал. Қоя ғой. Иттердің барлығы үреді ғой. Иә. Бірақ үрмейтін иттер бар. Олар қалай атайды білесің бе? Меніңше Жасұлан үрмейтін ит жоқ қой. Қалай ол үрмесе ол ит бола ма? Момын итті үргісі келмейді. Ол қандай ит екен, мен жеңілдім. Жоқ, үре алмайтын ит тұқымы негізі бесінші деп аталады екен терезеді. Міне қызық. Екеуміз сұрақ жауап ойынын ойнап отырғанда тағы бір бейнематериал дайын болып қалыпты. Ендеше әлемдегі ерекше жануарлар туралы тілшіміз Ақжол Тауқан дайындаған бейнематериалды көрейік. Жер бетінде адам баласын таң қалдыратын жаратылыстар көп. Солардың бірі жан-жануарлардың ерекше түрлері. Біздің тізімдегі жәндіктер мен құстар әлі де толық зерттелмеген. Сонымен бұл қандай жануарлар? Китоглав. Бұл алып құс дегелекке ұқсас келеді. Тұмсығының өзгешелігімен танылған, сирек кездесетін бұл құс ежелгі Мысыр мен Араб елдерінде болған. Ал ол туралы нақты ақпарат 19-шы ғасырдан бастап кездеседі. Умбойна спион – ешбір тірі жанға ұқсамайтын бұл жануар туралы толық ақпарат әлі де тапшы. Себебі оның сыртқы бейнесіне талас өте көп. Кейбір ғалымдар оны құсқа ұқсас десе, енді бірі жәндікке теңейді. Венесуэла көртышқаны – атауы да жаңсақ берілген бұл жәндік Венесуэла жерінен 2009 жылы табылған. Бұл жәндікке ғалымдар күні бүгінге дейін зерттеулер жүргізуде. Көк балық тота. Денесі балық тәрізді, ал бас формасы тотыға ұқсас бұл су жануары Атлант мұхитына кездеседі. Ол тәулігіне 80% уақытын қорек іздеумен өткізеді екен. Нарвал. Алып китке ұқсас бұл жануардың тұмсығында өткір ұзын мүйізі бар. Арктикалық суларды мекен ететін балықтың өмір сүру тарихы 1000 жыл деп болжайды ғалымдар. Молох – бұл кесірткі тәрізде жануар шөлді жерлерде өмір сүреді, ал оның басы екі түрлі құбылады. Жауын көрген кезде молох мұна сүреттегідей түрге енеді.